Орал қаласында дәстүрлі таза жағалау атты сенбілік өткізілді. 10 мыңға жуық адам қатысқан тазалық шарасында облыс орталығындағы колледж студенттері мен банк қызметкерлері белсенділік танытты. Сенбілікке 101-лікке жуық техника тартылып, 200 тонна қоқыс шығарылды. Толығырақ тілші тарқатады. Облыс орталығы Орал қаласында ұйымдастырылған таза жағалау атты сенбілікке 2000-ға жуық адам үлес қосты. Қоқысты шығаруға 20-дан астам техника, соның ішінде 6 трактор, 15 жүк көлігі қызмет етті. Таңғы сағат 9-дан басталған тазалық шарасы жайық және шаған өзендер жағалауында жүргізілді. Тазалық сенбілігіне банк қызметкерлері мен колледж студенттері белсенділік танытты. Это уже завершающий получается субботник. Бұл бізде соңғы тазалық сенбілігі саналады. Бүгін біз жайық және шаған өзендері жағалауларын тазарту жұмыстарын жүргіздік. Бұл жолғы сенбілікке мемлекеттік және түрлі банк қызметкерлері және студенттер сүбелі үлес қосты деп айтуға толық негіз бар. Өзен жағалаулары көң қоқыстан, тұрмыстық қатты қалдықтардан тазартылды. Сенбілікке үлес қосқан барша қала тұрғындарына айтар алғысымыз шексіз. Өзен жағалауы күзгі маусымда адамдарын жиі барып демалатын орны екені айдан анық. Табиғат аясында таза ауа жұтып, серуен құратын жер болғандықтан таза болуы шарт. Дей тұрғанмен қала тұрғындары тазалық сақтамай, берекетсіздік әрекеттерге жол беріп жататыны анық. Барлық студенттер, мекеме қызметкерлері, соның ішінде бүкіл Орал қаласындағы мекеме қызметкерлері және де колледж студенттері түгелдей атсалысуда осы шараға. Қаламызда таза ұстайық. Тазалық сенбілігін көктем және күз айларында өткізу дәстүрге айналған. Басты мақсат облыс орталығы мен өзен жағалауларын таза ұстау. Экологиялық тазалыққа мүмкіндігінше аса мән беру мақсат тұр. Тазалық шаралары аудандарда да белсенді түрде атқарылуда. Лұқпан Елеу, Алтынбек Майкенов, Айдос Қисымов, Ақжайық арнасы.